Ал, достар, міне, келіншегіме машина үйретіп жатырмын. Не істеймін бірінші? А, ешак, не істеймін дегенсіз. Қоштың, оталдырдың ба? Иә, оталдырдым. Тормозды бас енді. Бастым, бастым. Бас тұрдан дыға сал скоростьті. Дыға ма? Дыға сал. Салдым. Жай жібер да, газ жай бас. Ей, жай! Ей, жай! Еп! А, ешак. Мынауыңмен біреу соғасың ғой сен. Айғайламай үйретсе енді, ақыры камераға түсіріп жатыр екенсің, айғайламасай. Ей, жай, тоқташы. Тоқта басынан. Тоқтадым, тоқтадым. Тоқта. Дыға тұр ма? Дыға тұр, иә. Жай бас енді. Жіберейін ба? Жай жібер, ананы жай бас. Газ басайын ба? Жай, ей, жай! Елки-палки. Қалай шығарамын мынадан? Тормозды бас. Басып тұрмын. Бұға ғой енді, бұға. Айғайламашы. Бәле саған. Бүйтіп машина айдамай ақ қойшы, мақұл ма? Сал қайттан енді. Жай жүр енді, жай. Плавно, жай. Жай, міне. О, өсіп жай жүрсің. О, міне, молодец. Өсіп жай жүрсең, уже үйреніп кетеді, аяғың үйреніп кетеді қазір. Ей, ары! Ары! Ей! Алдың! Ей! Ей, ары! Ёптігідік, ары! Не істеватсың, ей? Тоқташы, тоқташы! Адамды күйдіріп жібересің ғой, елге, күйдіріп. Күйдіргеннен ат нормально келеді ғой. Неменеге келесің? Не? Не? Түспе. Әуеннің кейде.